Есбол Нұрахмет, Арманның ағасы. Ұйытқып соққан боранға арқасын беріп, көтеріліп келе жатқан күнге қарап, «Ағам ана жақтан келеді!» деп айғай салды. Екпінді жел мұның даусын ала қашып, ауаға сіңіріп жоқ қылды. Арман 8 жылдың ішінде жоғалып кеткен ағасы туралы ойдан жалыққан емес. Арманның есінде қалуынша, ағасы қайратты, мейірімді һәм адал ниетті, ақкөңіл адам болатын. Ол 8 жыл бұрын өзінің жүк көлігімен келе жатып, кішкентай қызды қағып кетеді. Машинаның алды тарс етіп әлденеге соғылған сәтте-ақ қыз өлді деп ойласа керек, машинадан түседі де, шығысты бетке алып тартып отырады. Содан бері Арманның ағасынан